Бүгін біз балалар сендермен В әрпін жазып үйренетін боламыз. Ол үшін міне тор көзді осылай пайдаланып, мынау жіңішке сызықтың ішіндегі кішкентай мына жердегі сызықтан қайтаратын боламыз. Екі жолды тастап, екі жол тастаймыз. Осылай В әрпін жазып шығамыз. Келесі бізде Ж әрпі. Ж әрпін жазу үшін де осы тор көздерді пайдаланамыз. Мынау қолын созамыз. Өйткені әріптермен байланысу үшін барынша қолы созылған жақсы. Енді әріптердің қолы деп айтып жатырмын. Келесі екі жол тастап, тағы да солай жазамыз. Келесі кезекте біз Қ әрпін жазатын боламыз. Бұның да қолын созамыз. Келесі әріпке жақсы жалғану үшін. Екі жол. Енді біз З әрпін жазатын боламыз. Бүгінгі міне В, Ж, Қ, З әріптерін осылай жазып шықтық. Тор көздерді пайдаланып жазатын болсаңыздар, тез арада көркем жазуды үйреніп аласыздар. Бүгінгі сабағымыз сіздерге пайдалы болды деп ойлаймын. Балаларымыз көркем, әдемі етіп жазатын болсын. Менің каналыма тіркеліп, лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.